Қостанайдағы Сарыарқа автопром кәсіпорны биыл 4602 машина құрастырып шығарды. Оның 600-і маусым айында ашылған жаңа желінің өнімі жапондық Toyota Fortuner көліктері. Жол талғамайтын жоғары сапалы көліктерді өзімізде жасау біріншіден импорт көлемін азайтады. Екіншіден ел өндірісін дамытып жаңа жұмыс орындары ашылады. Қостанайда машина жасау зауытының ашылуы жергілікті тұрғындардың жаңа кәсіп түрін меңгеруіне мүмкіндік берді. Солардың бірі Ұланбек Сәрсенов. Алдымен оңтүстік Кореяда арнайы курстан өтіп келген ол, бүгінде финалдық желіні басқарады. Жұмыс жақсы, қазір машина шығарылып жатыр. Істеп атқаныма 1,5 жыл болды. Атқаратын міндетім енді осы технологиялық процесті тексеру және бақылау. Шығарылатын сапаның енді бәрі жақсы. Әлемдік стандарттарға сәйкес. Сарыарқа автопром кәсіпорнында 750 адам еңбек етеді. Оның 100-ден астамы өткен жазда ашылған жаңа желіде жұмыс істейді. Яғни өндіріс қуаты артқан сайын жұмысшылар қатары да көбейіп келеді. Әзірге мұнда жасалған өнімнің қазақстандық үлесі тек 35% қана. 2017 жылы бұл көрсеткішті 20%-ке жеткізу межеленген. Это первый цех в Казахстане, который производит автомобили мелковузловым способом. Бұл ұсақ бөлшектерді құрастыратын Қазақстандағы ең алғашқы цех. Мұнда көлік қорабының бөліктері дәнекерленеді және боялады. Содан кейін толық құрастырылады. Жұмыскерлеріміз түгелдей дерлік 20 мен 35 жас аралығындағы жастар. Кәсіпорын соңғы бір жылдың көлемінде Номад жол талғамайтын көлігімен Ивека автобустарының 4000-нан астамын шығарды. Ал маусым айында жаңадан ашылған желіде Toyota Fortuner-дің 600 данасы жасалған. Өндірушілер енді 2015 жылы құрастырылатын жапондық көліктің санын 3000-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Toyota көліктері қазір әлемнің 115 елінде саудаланады. Ал Қазақстанда жасалған түрі жергілікті климатқа барынша бейімделген және тек әзір ел аумағында ғана сатылымға шығарылып жатыр. Алайда алдағы уақытта өндіріс көлемі ұлғаятын болса, оны көрші мемлекеттердің де нарығына шығару жоспарланған. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.